Армысыздар эфирде апта жаңалықтары. Студияда Ағырке Бектас. Алдымен аңдатпа. Жаңа жолдау, жаңа мүмкіндіктер, жаңа белестер. Осы аптада мемлекет басшысының Қазақстан халқына арнаған жолдауы шықты. Жамбылдықтар жұрт болып жұмылып, бас құжаттағы басы міндеттерді саралады. Осы аптада өңірімізде ауыс түйіс орын алды. Елбасы жарлығымен Жамбыл облысының әкімі болып Асқар Мырзахметов тағайындалды. Апта барысында Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі мен сенатының депутаттары облысымызға жұмыс сапарымен келді. Осы аптада президент Нұрсұлтан Назарбаев жыл сайынғы Қазақстан халқына арналған жолдауына қатысты мәлімдеме жасады. Онда елбасы еліміздің бүгінгі дейін жеткен жетістіктері мен алдағы жоспарлары туралы айтты. Құрметті отандастар, Қазақстан әлемдегі түрлі сынақтарға төтеп беріп, қарқынды экономикалық даму жолына бет алды. Еліміздің 2050 жылға дейінгі ұзақ мерзімді даму стратегиясы жүзеге асырылуда. 100 нақты қадам ұлт жоспары аясында біз реформаларды жүргізіп келеміз. Индустрияландыру саласын өркендету үшін жүйелі жұмыстар атқарылуда. Біз конституциялық реформаны жүзеге асырып, еліміздің 3-ші жаңғыруын бастадық. Рухани жаңғыру бағыты бойынша кешенді іс-шаралар жүргізілуде. Цифрлық Қазақстан бағдарламасы жақында үкімет жағынан қабылданды. Уважаемые казахстанцы, сегодня человечество вступает в эпоху новой промышленной революции. Современные технологии меняют мир. Глобальные технологические сдвиги несут в себе как вызовы, так и новые возможности роста. Это наш с вами исторический шанс для ускоренного вхождения в число 30 наиболее развитых стран. 10 января, в среду, будет опубликовано мое ежегодное послание народу Казахстана. Оно посвящено развитию страны в условиях 4-й промышленной революции. Я вижу 10 основных задач, которые нам предстоит реализовать. Хочу коротко изложить их суть. Первое. Казахстанская индустрия должна стать флагманом внедрения новых технологий. Нашей промышленности нужно повысить уровень производительности труда через цифровизацию производственных процессов и освоение современных бизнес-моделей. Второе. Следует значительно улучшить эффективность использования ресурсного потенциала. Требуется внедрение информационно-технологических решений. Они позволят увеличить долю извлекаемых ресурсов, глубину их переработки, а также повысить энергоэффективность и экологичность производства. Үшіншіден, өнеркәсіп кешенін жаңа технологиялық деңгейге көтеру керек. Бұл ауыл шаруашылығында еңбек өнімділігімен өңделген өнім экспортын түбегейлі арттыруға тиіс. Төртінші, транспорт пен логистикалық инфрақұрылымды одан әрі дамыта беруіміз қажет. Цифрлық технологияларды енгізумен интеллектуалды транспорт жүйесін құру, жүк тасымалдау мерзімдерін қысқартуға және транзиттен түсетін табыстарды еселеуге мүмкіндік береді. Пятое. Применение современных технологий в строительстве ЖКХ. Новые методы строительства, повышение требований к энергоэффективности зданий, интеллектуальные системы управления инфраструктурой позволят улучшить качество жизни казахстанцев. Ставятся новые задачи на каждого казахстанца увеличить площадь жилья больше, чем сейчас. Шестое. Перезагрузка финансового сектора. Меры по оздоровлению банковской системы должны сопровождаться усилением надзора и учитывать интересы простых граждан. Необходимо значительно поднять ответственность тех, кто владеет банками, и тех, кто управляет ими. Требуется расширить кредитование и обеспечить развитие фондового рынка. Седьмое. Новое качество человеческого капитала. Все уровни системы образования должны отвечать современным реалиям, потребностям экономики. При этом нужно повысить престиж профессии учителя. В здравоохранении применение новых технологий должно существенно улучшить профилактику и лечение болезней, повысить качество медицинского обслуживания. В 2016-2017 годах трижды государством повышали социальные выплаты. В том числе базовые пенсии выросли на 29%, солидарные на 32%,
Заработные платы работников здравоохранения увеличились до 28%. Образование до 29%. Госслужащих на 30%. Это очень хорошее было увеличение доходов в прошлом году. Как-то сейчас уже начали забывать. Это было только через год. Год назад всего. Эта тенденция будет продолжена. В текущем году расходы бюджета на социальную сферу увеличены на 12% и превысят 4 триллиона тенге. Базовая пенсия увеличится в среднем 1,8 раза с учетом стажа работы. Должностные оклады учителей, прошедших на обучение в рамках обновленного содержания учебных программ, вырастут от 30 до 50% в зависимости от подтвержденной квалификации. Восьмое. Это эффективное государственное управление. Цифровые технологии позволят продолжить дерегулирование бизнеса, повысить качество госуслуг, господдержки, более полно учитывать потребности граждан. Будет расширена экономическая самостоятельность регионов и местного самоуправления. Девятое. Верховенство закона и борьба с коррупцией остаются приоритетными направлениями государственной политики. Десятое. Внедрение технологии Smart City позволит эффективно решать проблему растущих городов, повышать их привлекательность для инвесторов. Сегодня нам всем нужно сконцентрироваться на решении этих, названных выше, 10 задач. В полном тексте послания, которое будет опубликовано, они полностью раскрывают эти 10 пунктов и подробно, в понятном языке людям будет разъяснено. Надеюсь, вы ознакомитесь. Они подробно изложены. Құрметті қазақстандықтар, аталған міндеттерді орындау үшін бүкіл қоғамның бірлігі мен ынтымағы керек. Ол үшін үкімет пен әкімдер кеңінен түсіндіру жұмыстарын жүргізу қажет. Отанымыздың көркеюі, әркімнің жаңа цифрлық дәуір талаптарына сай болуына байланысты, осыны әрбір қазақстандық терең түсінуі керек. Қазақстанның жарқын болашағы жолында барлық мақсаттарға қол жеткізетінімізге мен кәміл сенемін. Елбасының тапсырмасы бойынша Қазақстан Республикасы премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев пен президент әкімшілігінің жетекшісі Әділбек Жақсыбеков осы аптада Жамбыл облысына жұмыс сапарымен келді. Онда облыс активіне аймақтың жаңа әкімі таныстырылды. Елбасы жарлығымен Жамбыл облысының әкімі болып Асқар Мырзахметов тағайындалды. Облыс әкімдігінде өткен актив мәжілісінде көпшілікке елбасы жарлығы таныстырылды. Мәслихат депутаттарының қолдауымен Жамбыл облысының жаңа әкімі болып Асқар Мырзахметов тағайындалғаны жеткізілді. Мемлекет басшысының жарлығымен Асқар Исабекұлы Мырзахметов Жамбыл облысының әкімі болып тағайындалды. Асқар Исабекұлы өздеріңізге жақсы мәлім. Ауыл шаруашылығы саласында болсын, болмаса өңірлік саясатта болсын, іскерлік басқарушылық тәжірибесі өте мол азамат. Сондықтан да Асқар Исабекұлы елбасының сенімін ақтайды деп ойлаймын. Асқар Исабекұлы, жаңа қызметіңізге премьер-министр бұрынғы әкімнің ерен еңбегінде атап өтті. Кәрім Көкірекбаев 6 жылдан аса Жамбыл облыс әкімінің орынбасары, бірінші орынбасары болған. Соңғы 4 жылда облыс әкімі ретінде жемісті еңбек етті. Алдымен мен елбасына Нұрсұлтан Әбішұлына рахметімді білдіргім келеді. 10 жылдай осы Жамбыл облысына қызмет атқардым. Әлеуметтік саласы бар, экономика бар, саясат жұмыстары бар. Осының төңірегінде бәріңіздермен бірге жұмысты толығымен атқарып, биылғы жылдың қорытындысы 100%-дан артық, бүкіл көрсеткіштердің бәрі 100%-дан артық орындалып жатыр. Әріптестеріме, депутаттарға 1,100,000 халқы бар Жамбыл облысының, сол халқына үлкен рахмет айтқым келеді. Асқар Мырзахмет 1962 жылы Шымкент қаласында дүниеге келген, мемлекеттік қызмет жолында шыңдалған. Соңғы кездері 6 жылдан аса оңтүстік Қазақстан облысын басқарды. Одан кейін Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары, Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары, ауыл шаруашылығы министрі қызметтерін абыроймен атқарғаны баршаға белгілі. Мен де өз атымнан мемлекет басшысына мынау кезекті жауапты қызметке сенім білдіріп, ұсынысты тағайындап отырған үшін алғысымды білдіргім келеді. Ең алдымен Жамбыл облысы маған таныс облыс деп айтуға негіз бар сияқты. Жаңағына Бақытжан әбір айтқандағыдай, кезінде осы көршілес облыста қызмет істеген кезде Жамбыл облысымен тығыз қатынаста болдық. Сондықтан да мен ойлаймын, жалпы Жамбыл облысының потенциалы өте жоғары облыстардың бірі.
осы потенциалдың толығымен пайдаланып, алға қойылып отқан жаңа міндеттерге мақсаттарды орындауға тиісті жұмыс атқаратын боламыз. Актив мәжілісіне қатысушылар облыстың бұрынғы әкіміне өңірдің экономикалық әлеуметтік әлеуетін арттырудағы жемісті еңбегі үшін алғыс білдірді. Ал жаңа басшы Асқар Мырзахметовтің талай асуларды бағындыратынына сенім артты. Жаңа әкімнің алдында елбасы тапсырмаларын орындап, мемлекеттік бағдарламаларды жүйелі жүзеге асыру міндеті тұр. Жаңа жолдау, жаңа мүмкіндіктер, жаңа белестер. Қазақстан халқы жылда елбасы жолдауын тағатсыздана тосады. Өйткені еліміз үшін маңызды құжатта аса қажетті тапсырмалар, тың бастамалар, бір сөзбен айтқанда болашаққа нақты бағдар жасалады. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында мемлекетті дамыту бағытындағы нақты 10 межені белгілеп берді. Апта барысында жамбылдықтар жұрт болып жұмылып, бас құжаттағы басты міндеттерді саралады. Жаңа жоспарлар құрды, дамудың даңғыл жолын айқындады. Жолдауда жүктелген басым бағыттарды жүзеге асыру мақсатымен Баласағын мәдениет сарайында өткен актив жиынында бас қосты. Президент кезекті жолдауында қазақ елі атқаруға тиісті негізгі 10 міндетті нақтылап берді. Бас құжаттағы басты мақсат – әлемдегі 30 дамыған мемлекеттермен еліміздің терезесін теңестіру. Актив жиынына жиналған жамбылдықтар жұмыла көтерген жүк жеңіл екеніне тағы бір рет көз жеткізді. Жамбыл облысы әкімінің бірінші орынбасары Бекболат Орынбеков елбасы жолдауын түсіндіру мақсатында көлемді баяндамасын оқыды. Кездесу пікір алмасу бағытында өтіп, әртүрлі қызмет саласындағы спикерлер жолдаудың негізгі бағыттары бойынша өз ойларымен бөлісті. Олардың әрбірі өз баяндамаларында жолдауда қойылған талаптарды іске асырудың жолдарына сараптамалық талдау жасады. Интернет дүниені өзгертті. Тіпті адамзат қажеттілігіне берілетін энергияны да интернет арқылы алатын дәрежеге жетті. Бұл қарқын 4-ші индустриялық революцияны тудырды. Ол кәсіпорындарды жаппай цифрландыру және жаңғырту, өнеркәсіпті автоматтандыру, көлік логистика инфрақұрылымдарының тиімділігін арттыру. Жалпы қоғамның барлық саласындағы жұмысты жақсарту үшін жолдаудың ынталандыру қуаты мықты. Шикізатты қайта өңдеуді қамтамасыз етіп, әлемдік нарықтарға жоғары сапалы дайын өніммен шығуды қамтамасыз етуді тапсырған елбасы бұл мәселені шешуге еліміздегі барлық аграрлық кешеннің түбегейлі бет бұруы маңызды екенін алға тартып отыр. Бұл шешім еліміздің агроөнеркәсіп кешеніндегі өңделген өнім өндірісін өркендетуге жаңа серпін беретіні сөзсіз. Мысалы, мен жетекшілік ететін Меркет комбинаты жауапкершілік шектеулі серіктестігінің бүгінгі күні тәулігіне 1500 басқа дейін ұсақ мал және де 300 бас ірі қара малын сойып өңдеуге толық мүмкіншілігі бар. Бүгінде еліміз үшінші жаңғыруға сәтті қадам басты. Ол дегеніңіз, халқымыз рухани жаңғыра отырып, әлеуметтік экономикалық жағдайын мейлінше жақсартуы қажет. Ол үшін әуелі ауыл шаруашылығы секторын дамытып, индустрияландыру бағдарламасын табысты іске асырып, цифрлы Қазақстан құруы тиіс. Бүгінгі таңда жаңа ақпараттық технологияларды пайдалану үдерісі күннен күнге өсіп келе жатыр. Және де халықаралық деңгейде алатын болсақ, бұл бізге бәсекеге қабілеттілігімізді арттырады. Өнім шығару, өнімді экспортқа шығару, және де импорттан келетін өнімді зерттеу, тексеру, азық-түлік қауіпсіздігін, экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында бізде бүгінгі таңда жаңа технологияларды пайдалану бізге міндеттеліп отыр. Сондықтан да біз егер де өзіміздің салалық бағыттардың дамуын қамтамасыз еткіміз келсе, және де толыққанды модернизацияны жүзеге асырғымыз келсе, ең алғашқы оның драйвері болып табылатын цифрлы Қазақстан реформасын жүзеге асыруымыз керек. Платформа для дистанционного персонализированного обучения Learning Space. Мен өзім Сингапур университетінің түлегімін. Сингапур мемлекетінің білім министрлігі техниканы жетілдіру мақсатындағы Learning Space оқыту платформасын енгізді. Аталған бағыттағы жобаны жүзеге асыру барысында біз сол мемлекеттің білім министрлігі ұйымдастырған конкурстан сүрінбей өттік. Қазіргі уақытта менің серіктестерім ол жақта осы платформаның таныстырылымын өткізіп жатыр. Оған қатысты бірінші этапта жақсы пікірлерге ие болдық. Аталған платформаны Қазақстанның да білім жүйесіне енгізгіміз келеді. Өйткені бұл жүйе білім саласын сандық форматқа көшіруге септігі зор болғалы тұр. Жаңа жолдауда 4-ші өнеркәсіптік революция әлеміне бейімделу мен жетістікке жету жолында не істеу қажеттігі айқындалған. Осы орайда Жамбыл облысының әкімі Асқар Мырзахметов жолдау талқылау үшін емес, оны орындау үшін жарияланатынын еске салып, алда баршамызды қыруар жұмыс күтіп тұрғанын атап өтті. Жолдау ол талқылау үшін жарияланбайды, жолдау орындау үшін жарияланады. Жалпы барлық жолдаудың негізі ол елдің экономикасын дамыту,
тұрғындардың әл-ауқатын көтеруімен. Сондықтан да бұл маңызды құжат екендігін айтпаса да түсінікті. Ендігі жерде жайтқандағыдай Жамбыл облысында осы міндеттерді сізбен біз қалай атқаруымыз керек. Осыны міне атқару жөнінен де атеисті іс-шаралардың бәрі бекітілетін болады. Өйткені бұл айтылғанның бәрі сөз жүзінде қалып қоймау керек. Басқосуда облыс атқамінерлері осылайша мемлекетіміз жаңа белестерді бағындыру үшін бір жағадан бас бір жеңнен қол шығаруға уағдаласты. Әрине, егер Әулиеата өңірінің әл-ауқаты артып, экономикасы көшілгері дамыса, жаңа технологияларды енгізу арқылы жаңа мүмкіндіктерді еңсерсе, бұл еліміз үшін зор жетістік, үлкен мәртебе. Кез келген мемлекеттің басты қазынасы адам капиталы. Ел дамуын көздеген елбасы жолдауында адами сапаны арттыруға бағытталған маңызды қадамдар қамтылған. 21-ші ғасырда Қазақстан азаматтары заманауи технологияны меңгеріп, бәсекеге қабілетті болуды мақсат тұтуы керек. Осы үшін мемлекет әлеуметтік саланы қолдауға ерекше басымдық беріп отыр. Әр сала айтылған индустриалдық болсын, агроөнеркәсіптік болатын болсын. Мына біздің цифрландыру деп айтып отырмыз. Осының барлығы ол ертеңгі бүгін оны жетілген елдердің жеткені біз соған жетіп, сол ортада болуымыздың бірдей бірегей де жаңағы бағдарламасы соған біз жұмыс атқаруымыз керек. Әлеуметтік мәселеге өте басты назар аударылып отыр. Егер 2018 жылғы бюджетті талдайтын болсақ, осы салаға біздің республикалық бюджеттен 45%-ға жуық қаражат бөлініп отыр. Егер 11 триллион ақша республикалық бюджетті құрайтын болатын болса, соның 4,5 триллион теңгесі осы әлеуметтік мәселелерді халықты қолдауға, қорғауға және олардың көмек көрсетуге, әлеуметтік мәселелерді шешуге бағытталғандығын, олардың денсаулықтарын сақтауға бағытталғандығын көрсетеді. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан халқына арналған 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері жолдауына байланысты еңбек ері Мұқаш Ескендіров өз қолдауын білдірді. Еліміздің кезгілген азаматы елбасының Қазақстан халқына жыл сайынғы жолдауын күтетіндігі белгілі. Өйткені бұл маңызы зор стратегиялық құжатта мемлекетіміздің дамуындағы маңызды мәселелер қамтылған. Мемлекет басшысы өз мәлімдемесінде еліміз жаңа әлем көшбасшысына айналуы үшін 10 нақты тапсырманы ұсынды. Қазақстан әлемдегі түрлі сынақтарға төтеп беріп, қарқынды экономикалық даму жолына бет алды. Еліміздің 2050 жылға дейінгі ұзақ мерзімді даму стратегиясы жүзеге асырылуда. 100 нақты қадам ұлт жоспары аясында біз реформаларды жүргізіп келеміз. Индустрияландыру саласын өркендету үшін жүйелі жұмыстар атқарылуда. Біз конституциялық реформаны жүзеге асырып, еліміздің 3-ші жаңғыруын бастадық. Мемлекет басшысы отандық кәсіпорындарды жаңғыртуға және цифрландырылуға бағытталған өнімдерді экспорттауға баса назар аудара отырып, жаңа құралдарды әзірлеу және сыннан өткізу қажеттігін атап өтті. Сондай-ақ индустрияландыру жаңа технологиялық қалыптың барлық мүмкіндіктерін пайдалана отырып, мейлінше инновациялық сипатқа ие болуға тиіс деді. Әрине, бізге ең жақындысы бұл жаңағы мәлімдеменің ішіндегі және жолдаудың ішіндегі бірінші пункт. Бұл жаңағы индустрияландыру кезіндегі индустрияландыру дамыту жөніндегі қойылған жаңағы мақсаттар. Әрине, біз еңбек өнімділігін жылда өсіріп келе жатырмыз. Ал енді осы еңбек өнімділігін осы өндірісте жаңа технологиялармен, жаңа техникамен және цифрлық экономикамен байланыстыру. Әрине, бізде осымен айналысып келе жатырмыз. Менің ойымша осының барлығын орындау біздің жаңағы салаға және осы Қазақстан экономикасына бір үлкен бір серпіліс береді деген ойдамыз. Ел президентінің алға қойған басым бағыттарының бірі бұл әрбір қазақстандық үшін тұрғын үй кеңістігін кеңейту. Сонымен қатар қазіргі заманғы технологияларды құрылыс саласында да, тұтастай өнеркәсіпте де пайдалану. Мәні анық, бағыт айқын тапсырмалар берілді. Енді ол сәтті жүзеге асса, Қазақстан үлкен серпіліс жолына түседі. Құмшағал бастауыш партия ұйымының кезекті отырысы өтті. Онда мемлекет басшысының Қазақстан халқына арнаған жолдауы жан-жақты талқыланды.
Тараз қалалық Нұр Отан партиясы құрамындағы Құмшағал бастауыш партия ұйымы нөмір 19-шы орта мектеп жанынан құрылған. Құрамында 300-ден астам партия мүшесі бар. Олар жаңа стратегиялық құжаттың мазмұнына 10 бағытына жеке-жеке тоқталып танысты. Еліміздің кемелді болашағы үшін жасалып жатқан қадамдарға бір ауыздан қолдау білдіріп, оның орындалуына күш білдіретіндіктерін жеткізді. Сондай-ақ жиын барысында партияны жаңғырту мәселесі де сөз болды. 2017 жылы тамыз айында қатарға қабылданған бірқатар азаматтарға партиялық билеттер табысталды. Одан әрі Құмшағал массиві тұрғындары үшін қоғамдық қабылдау өткізілді. Азаматтар талайдан бері қордаланған мәселелерді алға тартты. Олардың басым бөлігі ауыз су, көгілдір отын, көшелерді жарықтандыру, сондай-ақ қаңғыбас иттердің әуре сарсанға салуы. Шешімін күткен мәселелердің бірі Жамбыл ауданынан Тараз қаласының құрамына енуі. Ондағы басты кедергі елді мекеннің жарыққа келгенде ауданға тәуелді болуы. Осы және өзге де түйткілді проблемалар көтеріліп, біразының шешімі қабылданды. Оқытудың мазмұндылығы заманауи техникалық тұрғыдан қолдау көрсету арқылы үйлесімді түрде толықтырылуға тиіс. Халықаралық талаптар мен цифрлық дағдыларды ескере отырып, техникалық және кәсіптік білім беру бағдарламаларын жаңарту керек деді елбасы биылғы кезекті жолдауында. Мұндай жаңашылдыққа өңірдегі жоғары оқу орындарының дайындығы қалай? Толығырақ алдағы бейнесюжетте. Елбасы кезекті жолдауында халыққа негізгі 10 міндетті жүктеді. Сол тапсырманың 7-ші бағыты адами капиталға негізделіп, онда білім мен денсаулық саласына басымдық берілді. Сонымен ақпараттық технологияларды пайдалану, өндіріске енгізу, оған бейімделген жас мамандар даярлауға баса назар аударылып отыр. Бұл тұрғыда аймақтағы жоғары оқу орны Тараз мемлекеттік университетінде осы оқу жылының басында арнайы мамандық ашылды. Биылғы жылы Тараз мемлекеттік университеті мехатроника деген біз жаңа мамандық ашып отырмыз. Жалпы Қазақстан Республикасында ондай мамандық жоқ. Но біздің мемлекет бекіткен мамандықтардың классификаторында тізімінде де ол мамандық жоқ. Бірақ шетелдің тәжірибесін алатын болсақ, мысалы Америка Құрама Штаттарында, Европада бұл аса бір дамыған еңбек рыногында сұранысқа ие болған мамандықтардың бірі. Мехатроника дегеніміз мынау электроника, электротехника, электроэнергетика, робототехника, информатика және ақпараттық жүйелердің сол негізінде соларды сабақтастырып, былай интегративтік мамандық десек, біз қателеспейміз. Бүгінде аталған мамандық бойынша алғашқы 20 студент қабылданып, білім алуда. Тараз мемлекеттік университеті Польшаның Люблин политехникалық университетімен келісім шартқа отырып, қос дипломды білім беру жүйесін қолға алды. Қос дипломды деп отырған себебіміз, студент алғашқы 2 жыл бойы осы университет қабырғасында білім алса, ал қалған соңғы 2 жылын Польша мемлекетінде жалғастырады және оған екі мемлекеттің де дипломы қатар беріледі. Еліміздің басты құжатында тағы жоғары оқу орындарына шетелдік менеджерлер тартып, әлемдік университеттердің кампус ашу қажеттігі айтылды. Жоғары оқу орнының бұл мәселеге қатысты мүмкіндігі қандай? Мысалы, былтыр Польша мемлекетінен бізге жаңа мен айтып кеткен Люблин политехникалық университетінің проректоры профессор Вольдемар Войцех деген азамат келген. Мінекей 4 ай олар біздің университеттің базасында топ менеджер ретінде жұмыс жасады. Сөйтіп сол 4 айлық жұмыстың негізінде жаңа мехатроника деген мамандық өмірге келді. Жақында ғана Португалия мемлекетінен Браганса политехникалық университетінің проректоры жұмыс жасады. Ол да бекерден бекерге келіп кеткен жоқ. 4 айлық жұмыстың негізінде жоғарғы білім беру жүйесінің автоматты түрде басқару жүйесін бізге енгізіп кетті. Мінекей сондай мәселелер бар. Келешекте біз оны тағы да дамытатын боламыз. Уақыт бір орында тұрмайтынын ескерсек, замана көшімен ілесіп отыру аса маңызды. Сол себепті кейбір мамандықтар жыл өткен сайын ескіріп, орнын заманға сай мамандықтардың басуы заңды. Ол жағынан алғанда Тараз мемлекеттік университеті елбасы жолдауына қолдау білдіре отырып, ондағы міндеттерді орындауға күш салады. Мемлекет басшысының жыл сайынғы халыққа арнаған жолдауы еліміздің одан әрі дамуына нақты бағдар береді. Маңызды құжатта көрсетілген әрбір бағытты әр азаматқа жеткізіп түсіндіру ортақ міндет. Осыны мақсат еткен Тараз инновациялық гуманитарлық университетінің ұжымы апта барысында жолдауды талқылап, өз пікірлерін жиында ортаға салды. Елбасының дәстүрлі жолдауын ұлттың болашаққа деген бағдары айқын мақсаты деуге болады. Жыл басталғаннан жұртшылық осы бір маңызды құжатты күтуді дағдыға айналдырған. Себепте жоқ емес. Жыл құжатының әрбір жолы кемел келешекке жетелейді. Оған жету жолындағы межелі міндетті нақтылайды. Елбасы биылғы жылғы дамудың нақты 10 қадамын айқындап берді. Оның ішінде жаңа білімді меңгеру қабілетін дамытуға жол көрсететін адами капитал жаңғыру негізі бағыты бәрінен бұрын оқытушылар қауымына етене жақын. Оқу орындарына байланысты айтылған ең негізгі, ең өзекті мәселе бұл. Білім ғана беріп қана қоймай, тәрбиемен ғана айналысып қана қоймай, біздің ғылымымыз
міндетті түрде өнеркәсіппен бірлескен ертеңгі күні ғылыми жұмыстарымыздың нәтижесі сол өнеркәсіпке өзінің әсерін тигізетін, сол арқылы еліміздің экономикасын арқылы дамытатын негізгі бағыттар болу керек. Жаһандану заманында расымен білім мен ғылымға қойылар талап жоғары. Бұл сала заман көшінен қалмай үздіксіз дамуды қажет етеді. Демек, озық отыздықтың қатарына ену үшін сан саланың тамырына қан жүгіртіп дамуына жағдай жасайтын білім ұрпақ екендігі баршаға аян. Бұл жолғы жолдауда да елбасы білім саласына ерекше екпін салды. Ал агросаланы ары қарай қарқынды дамыту өз алдына ауқымды мәселе. Жолдауда елбасы негізінен ауыл шаруашылығын дамытудың саясаты неде дегенде, бұл ауыл шаруашылығында еңбек өнімділігін көтеру керек деп жатыр. Және де бізге экспортқа шығаратын өнімдерді көбейту мәселесі туралы баса айтты. Еңбек өнімділік дегеніміз негізінен бұл ең бірінші ауыл шаруашылығы өнімдерінің өзіндік құнын төмендетуге бірден бір себеп болатын мәселе. Еліміз тәуелсіздік алғалы бері елбасының бұл 21-ші жолдауы. Биылғы мына жолдаудың ерекшелігінде қарасаңыздар, мына технология жағына қарай ауысылған сияқты. Өйткені біздің мынау жаһандану заманында қазіргі жаңа кешегі елбасының айтып кеткен цифрлық технологияларға көшу, одан кейін мынау жаңа интеллектуалды басқару жүйелеріне көшу, бұның барлығы да айналып келген кезде біздің жаңағы 30 елдің дамыған 30 елдің қатарына енудің критерийінің біреуі деп айтуға болады. Бұдан бөлек қаржы секторын қайта жаңғырту, көлік логистика инфрақұрылымының тиімділігін арттыру сынды межелі міндеттер нақтыланды. Жиында ғалымдар жолдау жүктеген осындай маңызды міндеттерге жеке-жеке тоқталып, ендігі кезекте халыққа түсіндіру мен насихат жұмысын жүргізу қажеттігін айтты. Бұл ретте оқу орнында арнайы құрылған ақпараттық топ өз жұмысын бастамақшы. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Омархан Өксікбаев осы аптада өңірге жұмыс сапары барысында облыс орталығындағы бірқатар нысандарды аралады. Халық қалаулысы Достық үйінде болып, Аспан асты музейіндегі тарихи жәдігерлермен танысты. Сондай-ақ жүрек клиникасы мен жақында ғана ашылған Good Gem зауытының тыныс-тіршілігімен танысты. Тараздағы Достық үйі 2015 жылы Қазақ хандығының 550 жылдығы қарсаңында ашылып, ел игілігіне пайдалануға берілген. Бұл ғимараттың екінші қабатында елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында облыстағы бірқатар басқармаларының интерактивті алаңшалары орналасқан. Мәселен, депутат облыстық білім басқармасының тәрбие және білім алаңшасы арқылы аймақтағы білім саласы бойынша атқарылып жатқан жұмыстармен электронды түрде танысты. Бұдан соң Туған жер арнайы жобасы аясында Атамекен кіші бағдарламасының іске асырылуы көрсетілді. Халық қалаулысы көне Тараздағы ашық аспан астындағы музейдің жұмысымен де танысты. Мұражайда 11-12 ғасырда өмір сүрген Қараханит дәуіріндегі тұрғындардың сәулет құрылысы орналасқан. Тараз қаласындағы осы Достық сарайында мына рухани жаңғыру аясында істеліп жатқан істермен танысып шықтым. Шынын айту керек, елеулі істер қолға алынғаны көрініп отыр. Ең басты елбасымыздың көтергендей өлке тану мәселесі алға қойылған шаралары көңіл толарлықтай. Әрине, бұл мәселелердің барлығы енді халыққа жететіндей, қол жетімді, сол ақпараттың бар қол жетімді болатындай жағдайды туғызу керек. Ал түстен кейін мәжілісмен жүрек клиникасына барды. Жекеменшік клиника мемлекеттік тапсырыс негізінде тұрғындарға тегін медициналық көмек көрсетеді. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде 2013 жылы ашылған. 7 бөлімшеден тұратын орталықта жылына орта есеппен 240-250 ота жасалады. Жансақтау бөліміндегі орынды қоса алғанда 70 адамға арналған. Бас дәрігердің айтуынша маман тапшылығы жоқ. Халық қалаулысы мұндағы емделушілермен тілдесіп, қазіргі уақытта мемлекет тарапынан медицина саласына көрсетіліп жатқан қолдау жайын әңгімеледі. Денсаулыққа осы 18 жылдың өзіне республикалық бюджеттен 1 триллион 34 миллиард ақша бөлінген. Бұл 17 жылмен салыстырғанда 200 миллиардтай ақшадан көп. Бүгін таңда республикалық бюджеттің өзін әлеуметтік мәселеге 45% жұмсалып отыр. Ол дегеніміз, біз егер осы әлеуметтік мәселенің әсіресе денсаулық саладағы біз дұрыс жолға қойсақ, онда күрделі қаражатты біздің өсуімізге, өркендеуімізге, экономикамызды түзетуге және сосын мұқтажды салаларға көбірек ақша салуымызға мүмкіндік туған болар еді. Омархан Өксікбаев сондай-ақ ашылғанына бір ай ғана болған мал азығы өндірісімен айналысатын Good Gem зауытында болды. Автоматтандырылған жүйе бойынша басқарылатын кәсіпорын уақ мал мен ірі қараға, сонымен бірге бройлер тауықтарына арналған қоспа жем шығарады. Зауыт өңірдегі шаруа қожалықтармен және әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялармен келісім шартқа отырған.
Келешекте жоспарымыз экспорт Афганистан, Иран, Кыргызстан, Өзбекстан. Сол жерден кисилер уже бизбен жумуш сесек деген сурансар болот. Усунуштар түшүп атыр. Мәжіліс депутаты өндірістің жұмысына 10 бағасын берді. Аймақтың агросаласының алға басуына өз үлесін қосып отырған зауыттың одан әрі өркендейтіндігіне сенім білдірді. Мәжіліс депутаты әрбір еңбек ұжымдарымен кездесіп, заң саласындағы соңғы өзгерістермен елбасы жолдауынан туындайтын міндеттерді халыққа түсіндірді. Мәселен, апта барысында Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты Абдалы Нұралиев пен мәжілісмен Омархан Өксікбаев, Тұрар Рысқұлов және Шу аудандарында болды. Абдал Нұрали бірінші Жарлысу ауылында болды. Депутат осы ауылда жаңадан салынған тәттімбібі балабақшасын көрді. 100 балаға арналған бөбек жайды ауыл азаматы жеке кәсіпкер Сайранбай Дөненбаев өз қаражат есебінен салып беріпті. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасының туған жер жобасы бойынша әр азамат өз ауылының көркеюіне осылай атсалысу керек деді халық қалаулысы. Сенатор одан кейін аудан орталығында орналасқан Құлан ауыл шаруашылық колледжіне барды. Онда оқу орнының студенттерімен кездесіп, елбасы жолдауынан туындайтын маңызды міндеттерді атап өтті. Елде болыңыздар, жағдайды көріңіздер, балалардың оқу жағдайларын біліңіздер. Мен енді сіздердің колледжге келіп, жұмыстың дұрыс ұйымдастырылуына қойылған көріп жатырмын. Енді өздеріңізге байланысты қалғандар. Жақсы маман бол, абыройлы бүгінен көріне береді. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Омархан Өксікбаев жұмыс сапарымен Шу ауданына барды. Ол алдымен Шу қаласының орталық қазандығында болып, жылыту маусымының барысын көрді. Шу жылу коммуналдық мекемесі болашақта газбен жылытуға көшетін болады. Сонымен қатар депутаттың жұмысы Қамқор локомотив серіктестігінің филиалы Шу локомотив жөндеу зауытында, Тараз химиялық парк арна экономикалық аймағындағы Хим плюс мекемесінде, жетісу тұрғын үй алқабын аралаумен жалғасын тапты. Тұрғындар қойған түрлі сауалдарға жауап та берді. Бұрын көмір жағып, түтінді бұрқыратып отқан осындай үлкен жылу орталығы газға көшіп отырғандығы, ол кешегі елбасымыздың жолдауындағы айтылғандай, мына экологияны сақтауға, мына жетілген технология көшуге соны бетбұрыс жасау, сол елбасының сондай қойған тапсырмасына сәйкес осындай мәселелер іске асылып, қазір өңірімізде осындай жаңалықтар болып отыр екен. Тұрғындардың көкейінде жүрген сауалдарды тыңдаған халық қалаулылары көтерілген барлық мәселені тиісті орындарға жеткізетіндіктерін айтты. Жамбыл облысында туған жер бағдарламасы сәтті жүзеге асып жатыр. Биыл өңірде меценаттардан 2 миллиардтан астам қаржы тартылмақ. Ол қаражат жаңа әлеуметтік нысандар мен елді мекендерді абаттандыру жұмыстарына жұмсалады. Игі бастама аймақтағы ауыл-ауылдарда шетінен қолға алынып келеді. Жуырда ғана жергілікті кәсіпкерлердің бірі туып өскен ауылына спорт зал салып берді. Қазір мұнда ауыл жастары тегін жаттығып жүр. Жамбыл өңірінде туып өскен өлкесіне көмек қолын созатын жомарт жандардың қатары артқан. Күні кеше жергілікті кәсіпкерлердің бірі Шайқорық ауылында спорт зал салып берді. Мадияр Отыншиев есімді азамат жас кезінде күреспен айналысқан екен. Ауылда жағдай болмаған соң Тараз қаласына қатынап жаттыққан. Қазір жеке кәсібін дөңгелетіп отырған Мәртжан осыны ескеріп туған жеріне тарту жасауды жөн санапты. Қазір баратын жер бар, уже жастар білет қайға келуді. Көшеті бір жерде темекі шегіп ел арық ішіп жүргенін көрі уже біледі. Тегін қатысып отыр. Тренерлер анау біздің қаладан, спорт школадан келеді, екі жігіт. Болашақта енді анау қазір ауылда да жаңа таэквондо, кикбокс сияқтылар. Енді болашақта осы 2018-де кіргіземіз деп отыр. Спортзал 100 адамға шақтап салынған, қажетті заманауи құрал жабдықтармен жарақтандырылған. Мұнда ауылдық округтегі 6 елді мекеннің тұрғындары келіп жаттығады. Әсіресе жасөспірімдер жиі жиналатын болған. Мектептің спорт залына қатысатынбыз. Осы спорт залы ашылған кезде біз осы жерге қатыса бастадық. Өзімізге жақсы және көп деген жарыстарға барамыз және бізге жақын. Қазір чемпионат Қазақстанға дайындалып жатырмыз. Алдағы арманым 2020 жылы Токиода өтетін олимпиадаға бару арман. Ата-аналар балаларын алып кеп осы жерде осы жылдың аяғының өзінде бір-екі аудан көлеміндегі жарыстар өтті. Халықтың игілігі үшін жасалынған тірлік деп ойлаймын. Бұған тұрғындардың атынан үлкен рахмет айтылып жатыр.
Бұл аймақтағы барлық аудан ауылдарда туған жер бағдарламасы аясында 50-ге тарта нысан салынады. Оған 70-ден аса меценат жұмылдырылмақ. Сонымен қатар облыстар жаңа жылдан бастап жаңғырған ауыл жобасы басталады. Жоспарға сәйкес жыл сайын 10 аудандағы 10 елді мекенде әлеуметтік нысандар мен жол салу, инфрақұрылымды дамыту, абаттандыру жұмыстары жүргізіледі. Енді жамбылдық босанған аналар да сәбиінің туу туралы куәлігін рәсімдеп табан тоздырмайды. Бар болғаны СМС хабарлама арқылы куәлікті бір күннің ішінде алады. Мемлекеттік қызметтерді проактивті жолмен ұсыну мақсатында қолға алынған бұл пилоттық жоба өз жұмысын бастады. Осыған орай апта барысында халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері перзентханадағы аналарға сәбилердің алғашқы құжатын тапсырды. Я 2017 жылдың 29 желтоқсанында азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы жаңа жобаны қолға алды. Бала туылғаннан кейін автоматты түрде оның ата-анасына СМС хабарлама келіп түседі. Онда ата-анадан өмірге келген перзенттің атын, әкесінің атын тегін жазып жіберу сұралады. Босанған ана хабарлама арқылы келген сұрақтарға жауап беріп болған соң автоматты түрде нәрестенің туу туралы куәлігі тіркеледі. Жобаны тиімділігі бұнда енді біз қазір цифрлы Қазақстанға еніп жатырмыз. Енді жобаны тиімділігі бұнда түрлі өтініш, түрлі әртүрлі қағаздардың қажетсіздігі. Тек қана құр СМС арқылы телефон, ұялы телефон арқылы осы қызмет түрлерін алады. Бұрын үшінші біз проактивтік дегеніміз ол бұрын мысалға азаматтың өзі мемлекеттік қызметке жүгінуге мәжбүр болса, түрлі органдарға барып, халыққа қызмет көрсету орталығына барып, ал қазір осынау төрт қызмет түрін мемлекет, керісінше мемлекет азаматқа ұсынып жататын болады. Сондай-ақ телефон арқылы шот нөміріне жіберіп жәрдемақыларды рәсімдеуге және балабақшаға кезекке қоюға болады. Бұрын мұндай қызметті алу үшін халыққа қызмет көрсету орталығына бару керек болған. Енді ата-аналар орталыққа баланың туу туралы куәлігін алу үшін ғана барады, немесе үйге жеткізу қызметін пайдаланады. Бұл жоба өте ыңғайлы екен. Жаңадан босанған әйелдерге бұл өте жақсы жоба. Облыс бойынша біз бірінші болып алып отырмыз. Бұл жобаға алғысым шексіз. Мен бұл бағдарламаға өзімнің қызымның аты жөнін толық жазып жібердім. Болашақта барлық жерде қолданыс тапса екен деп ойлаймын. Бүгін таңда бұл қызмет түрі облыстың барлық аудандары мен Тараз қаласындағы екі перзентханада қолданылуда. Тұмау ауруы дендеп тұр. 2017 жылы 5 адам жұқпалы дерттен сауыға алмаса, биылғы көрсеткіш мүлдем көңіл құлатады. Жыл басталғалы небәрі 10 шақты күннің ішінде еліміз бойынша вирустық дерт 5 адамның өмірін жалмады. Ал өңіріміздегі ахуал қандай? Ақ халаттылар сақтық шараларына қамдану үстінде ме? Әлде бояуы сүнгенін күте ме? Арна тілшілері инфекциялық аурулар ауруханасында болып жағдаймен танысып қайтты. Сәния Ахметова бірер күн бұрын өзін нашар сезініп, әуелі емхана есігін жағаламай, үй жағдайына емделуді жөн санайды. Науқасы бой алдырмағасын Жамбыл аудандық орталық ауруханасына жүгінеді. Ондағылар дертіне шипа таппай, облыстық жұқпалы аурулар ауруханасына түседі. Қазіргі ахуал жақсарып, беті бері қараған. Дегенмен респираторлық вирус бұрынғыға қарағанда қиын өтетіндігін айтады. Сәниясынды еміздегендер мұнда жетіп артылады. Басым бөлігі аяғы ауыр әйелдер мен балалар, егде жастағы азаматтар. Горло болело, температура. Алғашында тамағым ауырып, қызуым көтерілді. Әлсіреп, жөтел үдей түсті. Біздің отбасы үлкен, сондықтан ауруды кім әкелгенін байқамайда қалдық. Вирус өте күшті, үйде дәрішіп емделуге болмады. Асаға барып едім, ондағылар осында жіберді. Қазір тәуір боп қалдым. Ал абзал жандар аймақта тұмаудың аз екендігін айтады. Есесіне жедел респираторлы вирустық аурулардың көрсеткіші біршама көбейген. Мұның себебі мамандар жергілікті халық әлі де вакцина иммундау ісіне салғырт қарағанның кесірі деседі. Мәселен, өткен 2017 жылы 1 миллион 100 мыңнан астам жамбылдық тұрғындардың тек 11% ғана, яғни 130 мыңына екпе егілген. Бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының стандартына сай келсе де, облыс халқының санына шаққанда мардымсыз. Жедел респираторлық вирустық инфекциядан 7405 жағдай тіркеліп отыр 2017 жылы. Ол 2016 жылмен салыстырғанда өте көп, 920 жағдайға көп болып тұр. Былтыр 5339 жағдай болған. Оның ішінде 7405-тің ішінде 5000-дай жоғы, олар 14 жасқа дейінгі балалар. Балабақша мен мектептерде жағдай қалыпты. Біз өз кезегінде дәріханаларға да бас сұқтық. Мұндағылардың айтуынша тұмаудың дәрісіне сұраныс жылдағыдай. Тек қарапайым халық емдік препараттардың құны қол жетімсіз болып барады деп қынжылады.
Грипп көбейіп жатыр, соған сол дәрі дәрмек алып жатырмын. Тайвал көп дегенді алдым, соны растворға қылып беретін 120 теңгеден бір несі. Осы ретте ауырды, кеше күн жылы болды ма, біресе суық болып жатыр. Сами поймите, он наш копейки стоит. Өздеріңіз түсініп тұрған шығарсыздар, бұл бұрын тыйым тұрмаушы мед. Денсаулық сақтау мамандары вирустық індеттің көкесі алда екендігін хабарлайды, әсіресе ақпан және наурыз айларында. Сондықтан ауырып емізгенше ауырмаудың жолын қарастырған абзал. Дұрыс тамақтанып, спортпен шұғылданып, қоғамдық орындарда бетперде киюді ұмытпаңыз. Ал ауырып қалған жағдайда өзін білермендікке салмай, емханаға бірден жүгініңіз. Бұл дәрігерлердің нұсқауы. Аптаның басты және маңызды деген жаңалықтар легі осындай болды. Мәліметтерді tarasev.kz сайтынан және арнамыздың әлеуметтік желідегі парақшаларынан көріласыздар. Амандықта жүздескенше. Здравствуйте! В эфире телеканала «Жамбыл» обзор главных новостей уходящей недели. В студии Риналь Рахматуллин. В начале выпуска коротко о главном. Глава государства Нурсултан Назарбаев обратился к казахстанцам. Послание лидера нации активно обсуждается и находит поддержку общественности. В регионе произошли кадровые перестановки. Указом президента назначен новый аким Жамбылской области. Депутаты Сената и Мажилиса парламента страны посетили Жамбылскую область с рабочим визитом. В эфире республиканских телеканалов глава государства Нурсултан Назарбаев выступил с обращением по ежегодному посланию народу Казахстана. Оно посвящено развитию страны в условиях четвертой промышленной революции и состоит из 10 основных задач. Казахстан әлемдегі түрлі сынақтарға төтіп беріп, қарқынды экономикалық даму жолына бет алды. Еліміздің 2050 жылға дейінгі ұзақ мерзімді даму стратегиясы жүзеге асырылуда. 100 нақты қадам ұлт жоспары аясында біз реформаларды жүргізіп келеміз. Индустрияландыру саласын өркендету үшін жүйелі жұмыстар атқарылуда. Біз конституциялық реформаны жүзеге асырып, еліміздің үшінші жаңғыруын бастадық. Рухани жаңғыру бағыты бойынша кешенді іс-шаралар жүргізілуде. Цифрлық Қазақстан бағдарламасы жақында үкімет жағынан қабылданды. Уважаемые казахстанцы, сегодня человечество вступает в эпоху новой промышленной революции. Современные технологии меняют мир. Глобальные технологические сдвиги несут в себе как вызовы, так и новые возможности роста. Это наш с вами исторический шанс для ускоренного вхождения в число 30 наиболее развитых стран. 10 января, в среду, будет опубликовано мое ежегодное послание народу Казахстана. Оно посвящено развитию страны в условиях 4-й промышленной революции. Я вижу 10 основных задач, которые нам предстоит реализовать. Хочу коротко изложить их суть. Первое. Казахстанская индустрия должна стать флагманом внедрения новых технологий. Нашей промышленности нужно повысить уровень производительности труда через цифровизацию производственных процессов и освоение современных бизнес-моделей. Второе. Следует значительно улучшить эффективность использования ресурсного потенциала. Требуется внедрение информационно-технологических решений. Они позволят увеличить долю извлекаемых ресурсов, глубину их переработки, а также повысить энергоэффективность и экологичность производства. Үшінші ден. Өнеркәсіп кешенін жаңа технологиялық деңгейге көтеру керек. Бұл ауыл шаруашылығында еңбек өнімділігі менен өңделген өнім экспортын түбегейлі арттыруға тиіс. Төртінші. Транспорт пен логистикалық инфрақұрылымды одан әрі дамыта беруіміз қажет. Цифрлық технологияларды енгізу мен интеллектуалды транспорт жүйесін құру, жүк тасымалдау мерзімдерін қысқартуға және транзиттен түсетін табыстарды еселеуге мүмкіндік береді. Пятое. Применение современных технологий в строительстве ЖКХ.
новые методы строительства, повышение требований к энергоэффективности зданий, интеллектуальные системы управления инфраструктурой позволят улучшить качество жизни казахстанцев. Ставится новая задача на каждого казахстанца увеличить площадь жилья больше, чем сейчас. Шестое. Перезагрузка финансового сектора. Меры по оздоровлению банковской системы должны сопровождаться усилением надзора и учитывать интересы простых граждан. Необходимо значительно поднять ответственность тех, кто владеет банками, и тех, кто управляет ими. Требуется расширить кредитование и обеспечить развитие фондового рынка. Седьмое. Новое качество человеческого капитала. Все уровни системы образования должны отвечать современным реалиям, потребностям экономики. При этом нужно повысить престиж профессии учителя. В здравоохранении применение новых технологий должно существенно улучшить профилактику и лечение болезней, повысить качество медицинского обслуживания. В 2016-2017 годах трижды государством повышали социальные выплаты. В том числе базовые пенсии выросли на 29%, солидарные на 32%, заработные платы работников здравоохранения увеличились до 28%, образование до 29%, госслужащих на 30%. Это очень хорошее было увеличение доходов в прошлом году. Как-то сейчас уже начали забывать, это было только через год, год назад всего. Эта тенденция будет продолжена. В текущем году расходы бюджета на социальную сферу увеличены на 12% и превысят 4 триллиона тенге. Базовая пенсия увеличится в среднем 1,8 раза с учетом стажа работы. Должностные оклады учителей, прошедших на обучение в рамках обновленного содержания учебных программ, вырастут от 30 до 50% в зависимости от подтвержденной квалификации. Восьмое. Это эффективное государственное управление. Цифровые технологии позволят продолжить дерегулирование бизнеса, повысить качество госуслуг, господдержки, более полно учитывать потребности граждан. Будет расширена экономическая самостоятельность регионов и местного самоуправления. Девятое. Верховенство закона и борьба с коррупцией остаются приоритетными направлениями государственной политики. Десятое. Внедрение технологии Smart City позволит эффективно решать проблему растущих городов, повышать их привлекательность для инвесторов. Сегодня нам всем нужно сконцентрироваться на решении этих, названных выше, 10 задач. В полном тексте послания, которое будет опубликовано, они полностью раскрывают эти 10 пунктов и подробно, в понятном языке людям будет разъяснено. Надеюсь, вы ознакомитесь. Они подробно изложены. Құрметті қазақстандықтар, аталған міндеттерді орындау үшін бүкіл қоғамның бірлігі мен ынтымағы керек. Ол үшін үкімет пен әкімдер кеңінен түсіндіру жұмыстарын жүргізу қажет. Отанымыздың көркеюі, әркімнің жаңа цифрлық дәуір талаптарына сай болуына байланысты, осыны әрбір қазақстандық терең түсінуі керек. Қазақстанның жарқын болашағы жолында барлық мақсаттарға қол жеткізетінімізге мен кәміл сенемін. В регионе произошли кадровые перестановки. Указом президента Республики Казахстан на должность акима Жамбылской области назначен Аскар Мырзахметов, сменивший на этом посту Карима Кукрикбаева. Нового главу области активу представил премьер-министр Республики Казахстан Бакыджан Сагынтаев. Премьер-министр Республики Казахстан Бакыджан Сагынтаев на заседании актива области зачитал указ президента Республики Казахстан о назначении на пост акима Жамбылской области Аскара Мырзахметова. Мемлекет басшысының жарлығымен Асқар Исабекұлы Мырзахметов Жамбыл облысының әкімі болып тағайындалды. Указом главы государства Аскар Исабекович Мырзахметов назначен акимом Жамбылской области. Как вам хорошо известно, Аскар Исабекович занимал должность заместителя премьер-министра, министра сельского хозяйства, был акимом Южно-Казахстанской области, имеет богатый опыт работы в сфере сельского хозяйства в политике. Умелый руководитель. Поэтому я считаю, что Аскар Исабекович оправдает доверие главы государства. Аскар Исабекович, желаю вам удачи на новом посту.
Глава Кабинета министров отметил заслуги и бывшего акима Жамбылской области Карима Кукрикбаева, который проработал на должностях сначала заместителя, затем первого заместителя около 6 лет, а затем и главы Жамбылского региона в течение 4 лет. В первую очередь хочу поблагодарить лидера нации Нурсултана Абишевича Назарбаева. На протяжении 10 лет я трудился во благо Жамбылской области. Социальная сфера, экономика, политика. Вместе с вами мы плодотворно работали, в результате чего показатели области в прошлом году по всем направлениям составили более 100%. Своим коллегам, депутатам, населению области, а это порядка 1 100 000 человек, я хочу сказать большое спасибо. Аскар Мырзахметов родился 1 октября 1962 года в Шымкенте, по образованию зооинженер, кандидат сельскохозяйственных наук. В разные годы занимал ответственные посты в различных крупных учреждениях и ведомствах, а также на государственной службе. Занимал должности акима Южно-Казахстанской области, первого заместителя председателя партии Нур Отан. Затем был заместителем премьер-министра и министром сельского хозяйства Республики Казахстан. Я также хочу поблагодарить главу государства за назначение меня на очередную ответственную должность и за оказанное мне доверие. Есть все основания сказать, что мне Жамбылская область хорошо знакома. Как уже заметил Бахыджан Абдирович, в то время, когда я был акимом Южно-Казахстанской области, мы тесно сотрудничали с Жамбылским регионом. Поэтому я считаю, что Жамбылская область имеет высокий потенциал, который необходимо использовать при реализации поставленных задач и целей. Также в ходе встречи представители актива поддержали нового акима области и пожелали ему успеха на этом поприще. Перед новым акимом области стоят задачи по реализации поручений президента страны и осуществлению государственных программ на системной основе. Новые возможности развития в условиях 4-й промышленной революции. Так называется нынешнее послание главы государства Нурсултана Назарбаева народу Казахстана, состоящее из 10 задач. Обсуждение каждого пункта документа состоялось в Центральном концертном зале «Баласагун» с участием акима Жамбылской области Аскара Мырзахметова. Цель встречи – осмыслить задачи, обозначенные президентом Республики Казахстан в рамках послания «Новые возможности развития в условиях 4-й промышленной революции». Определить место и роль региона в их реализации, чтобы внести максимальный вклад в процесс вхождения страны в число 30 развитых государств. В начале заседания актива области были озвучены достижения Жамбылского региона в секторах экономики и социальной сфере. Глава региона Аскар Мырзахметов уделил внимание разъяснению послания перед началом его реализации. Мы с вами знаем, что послание публикуется не для того, чтобы только обсуждать его, а для того, чтобы прежде всего реализовывать намеченное. Основная цель послания заключается в развитии экономики, улучшении социального положения граждан. Поэтому важность документа ясна. И мы должны реализовать в Жамбылской области задачи послания. Все вместе. Это не должно оставаться на словах, а должно быть на деле. В ходе заседания актива региона спикеры, среди которых жамбылцы, занятые в различных сферах деятельности, поделились своим видением по реализации 10 задач, определенных в послании главы государства. Каждый спикер в своем выступлении исходил из аналитического обзора способов осуществления поставленных задач. Лидер нации в своем нынешнем послании первой задачей обозначил дальнейшую индустриализацию и внедрение современных технологий, что позволит модернизировать предприятия и провести работу по цифровизации. Глава государства в третьей задаче послания обозначил необходимость увеличения производительности труда и роста экспорта переработанной сельскохозяйственной продукции. Политический путь Казахстана известен – это вхождение в 30 развитых государств мира. Для достижения поставленной цели большое внимание уделено вопросам духовного возрождения. Наряду с этим в стране запущен процесс экономической модернизации. Мир стремительно меняется, и для того, чтобы всегда идти в ногу со временем, ежегодно публикуются послания президента Нурсултана Назарбаева. Нынешнее посвящено новым возможностям развития в условиях 4-й промышленной революции. Вообще-то основа экономики составляет это промышленность, сельскохозяйство, это самое развитие нашей страны. Поэтому, мы думаем, если будет промышленность развита,
целом, которая поставила задачу. Конечно, мы добились больших успехов. Послание президента это прям является одним из основных пунктов касательно вот образования. Мы в любом случае должны выращивать новые кадры, которые будут в дальнейшем развивать именно, продолжать этот путь цифровизации. Участники заседания «Актива области» в свою очередь выразили готовность усердно работать для достижения общих целей. В завершении работы «Актива» глава региона Аскар Мырзахметов поблагодарил всех присутствующих за активное участие в развитии области, напомнив об ответственности по реализации задач послания президента. Нынешнее послание президента страны носит уникальный характер, поскольку содержит конкретную программу мер системной модернизации Казахстана в условиях четвертой промышленной революции. Послание президента выдвигает 10 основных задач перед всеми отраслями экономики и социальной сферы, что открывает широкие горизонты перед страной. Главным вектором развития страны, предложенным президентом в послании, является цифровизация. Внедрение цифровых технологий во все сферы жизни, что необходимо для вхождения Казахстана в число лидеров нового мира, считает депутат Мажилиса парламента страны. Все эти 10 задач поставленных, они друг с другом очень сильно взаимосвязаны. То есть одно без другого практически невозможно. Поэтому я думаю, что решение каждого вопроса, оно даст нам большое продвижение. Это большие требования, которые нужно выполнять. Это требования сегодняшнего дня. Вот, еще сказать, вот цифровизация, она дает большие преимущества. Переходя к нему, мы качественно улучшаем качество жизни нашего населения. Во всех средствах массовой информации было опубликовано послание главы государства «Новые возможности развития в условиях четвертой промышленной революции». Нурсултан Назарбаев обозначил основные задачи и рассказал, что ждет страну в ближайшем будущем и каким будет 2018 год. Ежегодное послание президента страны народу Казахстана – важное событие для любого жителя республики. Оно всегда ожидаемо и давно уже стало этапным рубежом развития нашего государства, стратегически важным документом. В нынешнем послании президент обозначил 10 задач, которые необходимо успешно реализовать, чтобы войти в число лидеров нового мира. К примеру, вот как гласит первый пункт послания. Казахстанская индустрия должна стать флагманом внедрения новых технологий. Нашей промышленности нужно повысить уровень производительности труда через цифровизацию производственных процессов и освоение современных бизнес-моделей. Глава государства отмечает о том, что необходимо разработать и апробировать новые инструменты, направленные на модернизацию и цифровизацию отечественных предприятий с ориентацией на экспорт продукции. В то же время индустриализация должна стать более инновационной. Впрочем, каждый казахстанец находит в нем главное для себя направление. Ну, для нас близкое, конечно, это первый пункт, когда он ставит задачу перед промышленниками, перед индустриальным сектором. Мы в химической отрасли, мы работаем в таком мировом рынке, в конкурентном рынке. И, естественно, конечно, не развиваясь и не вкладывая деньги в развитие завтрашнего дня, то есть очень тяжело конкурировать, конечно, поэтому мы в этом году то же самое сформировав, так сказать, основные направления. У нас планируется больше 7 миллиардов тенге инвестиций в развитие нашей отрасли. В тех задачах, которые стоят перед нашей отраслью, перед нашим вообще Казахстаном, я думаю, что это все по силам. Другая задача, которую поставил президент – расширить жилплощадь для каждого казахстанца, а в строительстве при этом использовать современные технологии, как и в промышленности в целом. Суть ясна, задачи даны. Теперь успех послания будет зависеть от того, какие меры для его реализации будут приниматься. Состоялось заседание первичной партийной организации «Кумшагал», где было обсуждено послание президента страны «Новые возможности развития в условиях четвертой промышленной революции». Первичная партийная организация «Кумшагал» Тарасского городского филиала партии «Нур-Отан» организована при средней школе номер 19. В ее составе порядка 300 членов партии. Участники заседания подробно обсудили каждую из 10 задач, предложенных главой государства в своем послании народу Казахстана, выразив при этом поддержку инициативам. Кроме того, состоялось вручение партийных билетов. Затем была организована общественная приемная, где граждане рассказали о своих проблемах. Многих волновали вопросы, связанные с питьевой водой, голубым топливом, освещением улиц, бродячими собаками. Помимо этого, поступили обращения и по другим социальным вопросам.
Необходимо обновить программы обучения в техническом и профессиональном образовании с привлечением работодателей и учетом международных требований и цифровых навыков. Нужно продолжить реализацию проекта «Бесплатное профессионально-техническое образование для всех», сказал глава государства в своем ежегодном послании народу Казахстана. Какие новшества планируется внедрить в учебных заведениях нашего региона? Подробнее в материале. Глава государства поставил в послании 10 задач. Седьмое направление звучит как «Человеческий капитал – основа модернизации», где сделан упор на сферу образования и здравоохранения. В частности, в высшем образовании нужно увеличить число выпускников, обученных информационным технологиям, работе с искусственным интеллектом и большими данными. В этом отношении в нашем регионе проводится определенная работа, а именно в начале учебного года в Тарасском государственном университете открыта новая специальность, на которой обучаются уже 20 студентов. Вообще такой специальности в Казахстане нет. Это вообще новая специальность в классификаторе у нас. Значит, это интегративная специальность на стыке электроники, электроэнергетики, кибернетики, информатики и информационных технологий. И причем мы будем готовить по двухдипломной системе образования. Был подписан меморандум с Люблинским политехническим университетом. Это в Польше. Значит, 2 года специалисты будут обучаться, будущие у нас. И 3-4 курс будут обучаться в Польше. Кроме того, сейчас решается вопрос об открытии кампусов для студентов на примере международного опыта. Также Нурсултан Назарбаев отметил необходимость обновить программу обучения в техническом и профессиональном образовании с привлечением работодателей и учетом международных требований и цифровых навыков. Сейчас в университете также внедряются новшества в этом направлении. Вот в этом году мы ввели систему управления вот на примере опыта, автоматизированную систему управления на примере опыта вот Политехнического университета Браганс в Великобритании. То есть это очень интересная система, которая направлена на автоматизированный учет и контроль текущей и итоговой успеваемости студентов, контроля посещаемости студентов и отношения и ответственности преподавателей к организации учебного процесса. Человеческий капитал – основа модернизации. Нужно ускорить создание собственной передовой системы образования, охватывающей граждан всех возрастов. Ключевым приоритетом образовательных программ должно стать развитие способности к постоянной адаптации, к изменениям и усвоению новых знаний. Некоторые специальности перестают быть востребованными на рынке труда, в связи с чем нужно осваивать новые. И в нашем регионе это реализуется. Ежегодные послания главы государства народу Казахстана дают конкретные ориентиры на дальнейшее развитие страны. Различные направления, обозначенные в этом важном документе, и донесение их до каждого гражданина – общая задача. С этой целью коллектив Тарасского инновационно-гуманитарного университета организовал собрание. Ожидание народом в начале года этого важного документа стало доброй традицией, на то есть веские причины. Каждое ежегодное послание ведет к светлому будущему. Оно конкретизирует предельные задачи на пути к определенным достижениям. Глава государства в нынешнем послании отметил 10 конкретных шагов развития. Среди них обозначил путь развития нового качества образования как фундаментом человеческого капитала. Актуальные направления, отмеченные в послании касательно учебных заведений, это не только дать учащимся образование и воспитание, но еще и те важные направления, которые должны в будущем связать науку с промышленностью. А результаты наших научных работ должны дальше развивать экономику страны. В век глобализации действительно ставятся повышенные требования к знаниям и науке. Эта сфера требует постоянного развития, так как известно, чтобы войти в 30 передовых стран мира, грамотное поколение должно создать необходимые условия для развития. В этом послании лидер нации особое внимание уделил сфере образования. После обретения независимости это уже 21-е послание для нашей страны. Если посмотреть на особенность нынешнего послания, она направлена в сторону технологий. Потому что, как отметил глава государства, в эпоху глобализации переход на цифровые технологии к системам интеллектуального управления – это своего рода один из критериев для того, чтобы войти в топ-30 успешных стран мира. Мы, ученые-экономисты Казахстана, с большим воодушевлением восприняли послание президента народу Казахстана. Я хочу остановиться все-таки на 6-м, где он говорит о перевооружении финансового сектора. Это та жила, на основе которого строится экономика. И здесь он поставил те задачи, которые мы должны решить именно в этом году. Если мы примем и решим эти вопросы, я считаю, что банковская система вышла на новый рубеж мировых стандартов, когда вопросы кредитных отношений должны быть решаться на уровне государства.
Помимо этого, определены конкретные задачи по повышению эффективности транспортно-логистической инфраструктуры и капитальному развитию агропромышленного комплекса. На встрече ученые остановились на каждой задаче послания. Говорили о необходимости проведения пропаганды и разъяснительной работы среди населения. В связи с этим в ВУЗе начнет свою работу специально созданная информационная группа. В Жамбылской области с рабочей поездкой побывал депутат Мажилиса парламента страны Омархан Оксикбаев. Народный избранник побывал в Доме дружбы областного центра и ознакомился с экспонатами исторического музея под открытым небом, а также посетил ряд социально значимых объектов и промышленных предприятий областного центра. Дом дружбы был открыт в 2015 году в период празднования 550-летия Казахского ханства. Тогда же и был сдан в эксплуатацию. На втором этаже этого здания расположены интерактивные площадки ряда управлений области, открытых в рамках программной статьи главы государства. К примеру, депутат с помощью площадки воспитания и образования областного управления образования в электронном виде ознакомился с их проводимой работой. Также здесь была представлена реализация подпрограммы «Атамикен» в рамках проекта «Туганжер». Ознакомился народный избранник и с работой музея под открытым небом. К слову, здесь выставлены быт и культура людей, живших в эпоху караханидов в 11-12 веках. Те события, которые сегодня происходят в регионе, они соответствуют тому духу, что поставлено из центра. Я полагаю, что мы имеем большой наплыв работы, который даст нашему населению в дальнейшем самосовершенствоваться и найти тот верный путь для своего развития. А после обеда мажилисмен посетил кардиоклинику «Жирек». Частная клиника оказывает населению бесплатную медицинскую помощь на основе государственного заказа. К слову, она открылась в 2013 году на основе государственно-частного партнерства. Сама клиника состоит из 7 отделов. В год здесь в среднем делают 240-250 операций. Включая место в реанимационном отделении, рассчитано на 70 человек. По словам главного врача, дефицита в специалистах нет. Депутат ознакомился с работой клиники и рассказал о том, какая поддержка со стороны государства оказывается в сфере медицины. На сферу здоровья на 2018 год из республиканского бюджета было выделено 1 триллион 34 миллиарда тенге. Это по сравнению с 2017 годом больше на 200 миллиардов тенге. На сегодняшний день из республиканского бюджета на социальную сферу тратится 45%. Если мы поставим все на правильный путь, будет возможность финансировать значительный объем средств на медицину и на другие нуждающиеся отрасли. Кроме того, Мархан Оксикбаев побывал на заводе «Гуджем», открывшегося около месяца назад и занимающегося производством кормов. Предприятие, управляемое с помощью автоматизированной системы, занимается производством комбикормов для всех видов сельскохозяйственных животных, птиц и рыб. Стоит отметить, что завод заключил контракт с крестьянскими хозяйствами региона и социально-предпринимательской корпорацией. В будущем мы планируем экспортировать нашу продукцию в Афганистан, Иран, Кыргызстан, Узбекистан. Оттуда нам уже поступают предложения. Депутат Мажилиса дал положительную оценку работе производства. Народный избранник выразил надежду, что завод и дальше будет процветать и вносить свой вклад в развитие агросферы страны. Депутаты Сената и Мажилиса объезжают районы нашей области, где встречаются с трудовыми коллективами, разъясняют им изменения в законодательстве и задачи нынешнего послания президента страны. К примеру, сенатор Абдалы Нуралиев и мажилисмен Омархан Оксикбаев посетили Рыскуловский и Шуйский районы. Народный избранник Абдалы Нуралиев посетил село Жарлысу, где ознакомился с недавно построенным детским садом. Воздвигнуть удалось его благодаря индивидуальному предпринимателю. Теперь 100 сельских ребятишек охвачены дошкольным образованием. По словам депутата, в рамках реализации направления по духовному возрождению вклад вот таких активных граждан неоценим. Далее сенатор посетил Куланский сельскохозяйственный колледж. Здесь он разъяснил студентам основные направления послания президента. Я ознакомился с состоянием дел на селе. В принципе, все хорошо. У колледжа неплохая материально-техническая база. Теперь преподавателям остается только давать хорошие знания, а студентам прилежно учиться. А в Шуйский район с рабочим визитом прибыл депутат Мажилиса парламента Республики Казахстан Омархан Оксикбаев. Первым делом он осмотрел котельную города Шу, ознакомился с ходом отопительного сезона. В будущем здесь планируется переход от твердого топлива на газ. Кроме того, народный избранник посетил филиал Шуйского локомотивного ремонтного завода, специальную экономическую зону «Химпарк Тарас», а также встретился с жителями и ответил на их вопросы.
Мы ознакомились с работой котельной, посетили и другие объекты. Особенно радует, что состоится переход с угля на газ, ведь это улучшает экологическую обстановку. Кроме того, развиваются технологии. Выслушав чаяния жителей, народный избранник заверил, что их вопросы будут решаться по мере возможности. Благодаря реализации программы «Туган жер» в Жамбылской области будет открыто порядка 50 различных объектов благодаря предпринимателям, которые готовы выделить порядка 2 миллиардов тенге, в том числе и спортивных. В регионе большое внимание уделено развитию спорта, и это не пустые слова. Так, в ауле Шайкорык Жамбылского района недавно открылся спортивный комплекс. Подробнее в материале. Ежегодно в регионе увеличивается число спортивных сооружений. В ауле Шайкорык, что в Жамбылском районе, не так давно открылся новый спортивный комплекс. Ему присвоено имя заслуженного тренера Казахстана по дзюдо Бакыта Ташметова. Объект построен на средства местного предпринимателя Мадияра Отеншиева. Спорткомплекс обошелся в сумму в 16 миллионов тенге. Посещать спорткомплекс можно бесплатно. Занятия в соответствии с графиком. Число желающих заниматься спортом увеличивается. В этом году планирую огородить спорткомплекс и построить раздевалку и душевые. Наши ребята занимаются в секции дзюдо, самбо и казахша-курес. Я стараюсь оказывать помощь нашей молодежи и родному краю. Спортивный комплекс рассчитан на 100 человек, и хотя он открылся всего несколько месяцев назад, от желающих записаться на занятия в различные секции уже нет отбоя. Каждый день борьбой здесь занимается около 60 ребят. Тренировки проходят по несколько часов. Занятия им очень нравятся и приносят удовольствие, ведь большинство из них связывают свое будущее со спортом. Сейчас мы готовимся к предстоящему чемпионату Казахстана. В будущем я хочу участвовать в Олимпийских играх, которые состоятся в Токио в 2020 году. Для этого я упорно занимаюсь, ни одну тренировку стараюсь не пропускать. По округу у нас 6 населенных пунктов, они все, вот эти дети, вот недалеко, километр, 2 километра, они приезжают здесь, занимаются. Тренера у нас арендовали в школе, в спортзалы. Ну там это совмещать с учебным процессом, это немножко сложновато. Работаем над тем, чтобы спорткомплекс... передать на баланс района спортивного этого отдела. В Жамбылском районе порядка 150 спортивных объектов. Планируется, что в этом году в районе появится мини-футбольная площадка. Если брать Жамбылскую область в общем, то по программе «Туган жер» в текущем году должно появиться порядка 50 новых объектов. Планируется, что их построят более 70 меценатов. Риналь Рахматуллин, Анастасия Сулейманова, Бахыджан Бапаев, служба новостей. Регистрировать новорожденных теперь можно через СМС. Пилотный проект по оказанию услуг в проактивном формате запущен во всех регионах Казахстана. Роженицы Жамбылской области также в числе первых получили свидетельство о рождении своих малышей от сотрудников Центра обслуживания населения. Накануне Нового года государственная корпорация «Правительство для граждан» запустила пилотный проект по проактивному оказанию госуслуг по рождению ребенка. Механизм простой. Сразу после родов на номер матери придет поздравление, а также предложение по регистрации малыша. К слову, воспользоваться этой услугой смогут только те женщины, которые зарегистрированы на портале электронного правительства. Что такое проактивная услуга? Если ранее гражданка сама должна была обратиться в различные госорганы за получением, также в Центр обслуживания населения, за получением той или иной услуги, сейчас путем короткого СМС на короткий номер 1414 она заполняет необходимые все данные. Соответственно, это получение свидетельства о рождении. После получения свидетельства о рождении она далее получает очередность детские садики. Далее она получает уже различные свои пособия положенные. Все сведения портал электронного правительства подтягивает из информационных систем различных госорганов, а недостающие запрашивают у услугополучателя через СМС-сообщение. Отправить по телефону можно и номер счета для оформления пособий по рождению и данные для постановки на очередь детский сад. Раньше для этого приходилось идти в ЦОН. Теперь же заявителю останется только забрать готовое свидетельство о рождении или заказать его доставку на дом. Этот проект очень удобный для молодых рожениц, это тоже хороший проект. По области мы первым получили свидетельство о рождении. Я очень благодарна этому проекту. Мне эта программа очень понравилась. Спасибо за то, что поздравили, прислав СМС. Я уже заполнила имя своей дочки в этом проекте. В будущем желаю, чтобы все применяли эту услугу.
От старого механизма регистрации ребенка отказываться пока никто не собирается. Данный проект работает в пилотном режиме. На сегодня этой услугой в области пользуются 14 перинатальных центров. Рамина Мирзалимова, Шрайлым Булатбекхазе, Умирта Ибраев, служба новостей. Сейчас период активизации гриппа. В 2017 году 5 человек не сумели излечиться от данного инфекционного заболевания. Показатели нынешнего года также неутешительны. С начала года в течение 10 дней по стране от этой инфекции умерло 5 человек. Какова ситуация в регионе? Какие меры предпринимают врачи? И когда ждать спада активности инфекции? Наши корреспонденты ознакомились с обстановкой. Сания Ахметова почувствовала недомогание, но к врачам обращаться не решилась. Занялась самолечением, однако результата это не принесло. Пришлось все-таки идти в центральную больницу Жамбылского района. И здесь ей тоже не смогли помочь. Отправили в областную инфекционную больницу, где ей все-таки помогли. Сейчас острые респираторные вирусные инфекции протекают острее, говорят специалисты. Таких больных, как Сания, здесь предостаточно. Большая часть это дети, беременные женщины и пожилые. Горло болело, температура 37,5 поступила. Кашляют, боли в животе. По словам врачей, по региону не так много случаев гриппа, однако выросло количество случаев ОРВИ. Помимо этого, зарегистрировано немало фактов вирусных заболеваний. Этому причина в том, что местное население халатно относится к вакцинации и иммунизации, говорят врачи. К примеру, в 2017 году из 1 миллиона 100 тысяч жамбылцев только 11% или 130 тысяч человек получили вакцину. Это, в принципе, соответствует стандартам Международной организации здравоохранения. Последние годы грипп является смертельной уже болезнью, потому что много смертей мы видим во всем мире. А грипп сейчас, вирусы очень вирулентные, агрессивные, могут убить человека. Если человек заболел гриппом, это его проявление обязательно. Общее недомогание, слабость, головная боль, повышение температуры, кашель, насморк, какие-то затруднения при дыхании. Немедленно надо обращаться все равно к врачу. Мы, медики, в принципе, последние годы имеем все необходимые лекарства, средства, чтобы лечить успешно это заболевание. Ситуация в школах и детских садах стабильна. Мы также обратились в поликлиники города. По словам специалистов, спрос на лекарственные препараты от ОРВИ, как обычно, в этот период года высок. Однако простому населению эти препараты становятся недоступны. Грипп активизируется, болеем. Погода то теплая, то холодная, поэтому покупаем растворимое лекарство Тайлал Хот. Оно по 120 тенге. Да, цены немного подорожали. По словам специалистов Департамента здравоохранения, активность вируса еще впереди. Активизация ожидается в феврале и марте месяце. Поэтому болезнь лучше предупредить, чем лечить, говорят они. А для этого надо правильно питаться, заниматься спортом, носить маски в общественных местах. Ну а если все же заболели, то не заниматься самолечением, а обращаться к специалистам. Новостями вы также можете ознакомиться на сайте taras.tv.kz и в социальных сетях. На этом наш выпуск подошел к концу. Всего доброго!